Сәлеметсіздер ме менің көрермендерім? Бүгін мен қысқа арналған, жасалу жолы өте оңай, көп зат керек емес, қысқа арналған салат жабатын боламын. Міне көріп отырғандарыңыздай осындай керемет салат болып шығады. Менімен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін көріңіздер. Өте қарапайым, көп зат керек емес. Міне осындай керемет салат болып шығады. Рецептің толық нұсқасын астындағы описание бөліміне қалдыратын боламын. Алдын ала барлық керекті заттарымның бәрін жуып тазалап аламын. Маған керекті заттар қызанақ. Мен қолда бар заттардан жасадым. Менің қызанағым осындай қатты емес. 4 бұрыштап турап алдым. Болгар қызыл бұрышын алдым. Пиязымды да 4 бұрыштап турап алдым. Сарымсағымды ұсақтап қолмен турадым. 200 мл сұйық май алдым. Қара бұрыш ұнтақталған. 1 дана ашты, кішірек ашты бұрыш алыңыздар, және уксус, тұз, шекер керек болады. Менің қызанағым өзім бақшамдағы. Сіздер кішкене қатты қызанақ алсаңыздар болады. Енді алдын ала қыздырылған қазаныма 200 мл сұйық майымды құямын. Сұйық майымның қызғанын күтіп, үстіне ұсақтап туралған сарымсағымды салып, көп қуырмаймын, кішкене ғана қуырамын. Оның үстіне қатты толмаған 1 ас қасық қара ұсақталған қара бұрышымды салып, араластырып жіберемін. Ұзақ қуырмаймыз. Ұзақ қуырсаңыздар, сарымсақтың дәмі бұзылып кетеді. Енді осы қуырылған сарымсақтың үстіне 4 бұрыштап туралған пиязымды салып, жақсылап қуыратын боламын. Пиязды да жақсылап сарғайғанша қуырамын. Қуырылған пияздың үстіне 4 бұрыштап туралған қызанағымды саламын. Қызанақтарымды салдым, жақсылап араластырып аламын. Енді қызанағымның қайнағанын күтемін.
бетін жауып қайнағанын күтемін. Қайнап шықты қызанағым. Арасында қазанымыздың астын кішкене қозғап отырамыз, асты жабысып қалмас үшін. Бір 15-20 минуттай қайнатамын қызанағымды. 15-20 минут өткен соң төрт бұрыштап туралған қызыл болгар бұрышын саламын. Оны да жақсылап араластырамын. Енді қақпағын жауып қайнағанын күтемін. Болгар бұрышымызды 30 минуттай қайнатамын. 30 минут өткен соң 2 ас қасық шекер, 1 ас қасық тұз саламын. Ең соңында аяқ жағында тағы да салаттарыңыздың тұзын көресіздер. Өздеріңіз дәміне қарай тұз саласыздар. «30 минут өткен соң қызыл ашты бұрышымды, кішкене ғана ашты бұрыш салдым, ұсақтап туралған. Тағы да жақсылап бір араластырып, 10 минут қайнатамын. Он минут өткен соң 2 ас қасық 9% уксусымды құйдым. Жақсылап араластырып, қақпағын жауып 5-10 минут қайнатып аламын. 10 минуттан кейін мінекей салатымыз дайын болды. Алдын ала буланған банкілеріме салатымды құятын боламын. Салатымның астын өшірмеймін, жаймен басып қоямын. Салатым қайнап тұру керек. Ыстық күйінде банкілерге құйып аламын. Міне барлық банкілерімді жауып алдым. Банкілеріңіздің қақпағының жақсы жабылғанын тексеріп көріңіздер. Қақпағын төмен қаратып, банкілеріңізді жылы жауып, 1 суткаға қойып қоямын. 1 суткадан кейін салқын жерге сақтаймын. Егер менің видеом ұнаса, подписаться етіп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алда әлі тағы да жақсы рецепттермен бөлісетін боламын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.